Валюталық соғыстар, терроризм мен стагнация – бұл биліктің өз құзыретінен айырыла бастағанының көрінісі. Көптен күткен дүниежүзілік экономикалық форум үмітті ақтай алмады, деп жазады The Welt. Осы күні Швейцар жеріне аяқ басқандардың барлығы да әлемдік тәртіптің көбесі сөгілгендігінің куәсі болды. Швейцарияның ұлттық банкі ешкімді құлағдар қылмастан өздерінің ұлттық валютасының еуромен байланысынан бас тартты. Валюта нарығында жасалған осындай кішігірім төңкерістің әсерінен франк аяғасынан 17%-ға қымбаттап шыға келді. Терроризмнен төнген қауіп-қатер мен геосаяси ахуалдың шиеленісуі қала берді әлем елдерінің экономикалық әлеуетінің әлсіреуі. Дегені секілді құбылыстардың қасында Давостағы басқосу жай кездесу секілді болып қалады. Халі мүшкіл әлемдік экономиканың еңсесін тіктеп сауықтыру үшін қандайда бір тиімді шараларды тезірек алған артық етпейді, дейді экономист Нариман Бэроваш. Израиль өз фермаларындағы тай жұмысшыларының өлімін жасырып отыр, деп жазады Guardian. Израиль фермаларының бірінде шыжыған күннің астында 17 сағат бойы бел жазбай еңбек еткен 37 жастағы тайландтық еңбек мигранты Райван Сисуха жұмыс аяқталғасын өзге жұмысшылармен ұйқыға бас қойыпты, бірақ сол жатқаннан бас көтермеген. Бүгінде көп мөлшерде еңбек мигранттарының күшін пайдаланатын Израиль оларды ауыр жұмысқа жеккенімен тиісті жағдай жасамай отыр. Израильде жұмыс сайтын Таиландтың 25 мың азаматы ауыл шаруашылығы жұмыстарына жұмылдырылған. Олар көкөніс егіп, жеміс жидектерді өсіреді, деп хабарлайды Human Rights Watch ұйымы. Ұйымның деректерінше 2008 жылдан бері бұл елде 122 тайлық азамат көз жұмыпты. Олардың 43-і аяқ асты жүрек талмасынан дүние салған екен. Бақилық болған мигранттарының ажалына не себеп болғаны белгісіз. Өйткені олардың өлімін тергеу-тексеру жұмыстары жүргізіле бермейді. Израильдің ауыл шаруашылығы саласындағы жетістіктері ең алдымен тайлық еңбек мигранттарының бейнет қорлығына байланысты. Бірақ мемлекет олардың құқын қорғап, жұмыс күші ретінде қорғау үшін әрекетсіздік танытып отыр, деп толықтырады автор. Нью-Йорк Таймста шыққан мақаланың авторы адамдардың нақты өмір мен қиялындағы көріністі шатыстырып алатыны туралы жазады. Мысалы, өткен жылы ұшақтардың жаппай құлағаны туралы оқиғаларды ақпарат құралдары көптеп жазды. Осыдан кейін адамдар әуе көлігін пайдалануды қатерлі деп санай бастады. Бірақ жағдай шын мәнісінде бұлай емес. Salem Flight Global жасаған жыл сайынғы шолуға сүйенсек, 2014 жыл басқа жылдармен салыстырғанда айтарлықтай қауіпсіз болған көрінеді. 38 мың рейстің небәрі 1%-ында адам өлімі орын алған екен. Ал бұл дерек бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған деректерге қарама-қайшы. Автокөлікке отырған көптеген адамдар көліктің осы түрінің аса қауіпті екендігін ескере бермейді. Мысалы, әрбір 100 мың адамның 11-і жол бойында қаза табады. Алайда адамдардың таңдауы көліктің осы түріне түседі. Есептей келгенде автокөлік апатынан қаза тапқандардың саны әуеде орын алған апаттардан әлдеқайда көп. Дегенмен бұл ретте адамдардың бір жылда бірнеше рет қана көкке көтерілетінін ескерген жөн, дейді тілші. Сіздің ағзаңызды мекендеген миллиард бактериялар туралы ойлап, өзіңізді жайсыз сезінер болсаңыз, адам денесінде алуан түрлі вирустардың жетіп артылатыны туралы жағымсыз ақпарат көңіліңізден шыға қоймасы анық, деп жазады Scientific American. Естіген кезде жиіркеніш тудыратын бұл микробтардың адамның тәнімен біте қайнасып кеткендігі соншалық, біздің генетикалық материалдарымыздың 8%-ы ретровирусты абсорбты түрінен тұрады. Бұл вирустар ошағына адамдардың бойында иммунитет тапшылығын тудыратын спид дертінің жұқпалары да кіреді. Өткен аптада Кел Репертс журналында жарық көрген мақалада мұндай вирустардың адам баласының миының дамып жетілуіне ықпал етіп, ақыл ойының қалыптасуына да әсері орасан екендігі айтылады. Тышқандардың генетикалық материалын тексерген ғалымдар кейбір эндогенді ретровирустардың мидың қызметінде де орны ерекше екендігін анықтапты. Адам миының жасушалары дененің өзге жасушаларымен салыстырғанда әлдеқайда күрделі. Эндогенді ретровирустардың қолданылуы бұл істі одан сайын қиындата түседі. Өйткені олар геномның үлкен бір бөлігін құрайды, дейді швед зерттеушісі Йохан Якобсен. Бұл ретровирустар әкеден балаға беріліп тұқым қуалайды екен. Көптеген эндогенді ретровирустар адам баласының бойында миллиондаған жылдар бойы өздерінің сағатын күтіп дайын жатады, дейді ғалымдар.